Силикат кірпіштері қайталама шикізат өңдеуі. Бүгін аймақ башысы Ерік Солтанов Петропавл қаласы мен Қызылжар аудандағы бірқатар зауыттарды аралап өндіріс қуаттылықтарымен танысты. Ал мемлекеттік жекеменшік аясында тұрғызылып жатқан 140 орынға шақталған балабақшаны қолданысқа мерзімінен бұрын тапсыру үшін күш салуды міндеттеді. Бұл тұрмыстық қатты қалдықтар полигонда орналасқан вторсырье жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қоқыс сұрыптау станциясы. Бұл жерде қайталама шикізат өңделеді. Нақтырақ айтсақ, макулатура, картон қағаздар мен пластик бөтелкелер. Қазір мұнда 14 адам еңбектенуде. Станцияның өндіріс қуаттылығы жылына 20 мың тонна. Тағы 28 жаңа жұмыс орнын ашуды жоспарлап отырмыз. Жалпы біз даму арқылы 5 жылға 7% үстемақымен 20 миллион теңге несие алдық. Мемлекет қолдауының арқасында ісіміз алға басуда. Былтырғы жылы іске кіріскен өндіріс станциясының жұмысымен бүгін аймақ басшысы Ерік Солтанов танысты. Алдағы жоспарларымен бөліскен серіктестік директоры Қайыржан Айсин жуырда қондырғының жанынан ангар тұрғызып, жұмысшылардың санын арттыратындығын жеткізді. Өңір жетекшісі Ерік Солтановтың келесі аялдаған нысаны Алау Газ СК серіктестігі болды. Негізі 2013 жылы құрылған кәсіпорын бұрындары керамикалық кірпішті өндірумен айналысқан, ал былтырдан бастап силикат кірпішін жасауға көшіпті. Әзірге тауар сертификатталмаған екен. Бұны облыс әкімі ақпан айына дейін шешуді міндеттеді. С 1 февраля выйдете на мощность, нет? Да. Сколько сможете делать? 6-7 тысяч. 7 тысяч, да? Ну, 7 тысяч хотя бы, давайте. Мы же много домов строим сейчас, мы кирпич вас заберем же сходу. Если вы сертифицируетесь, допустим, если у вас все вот эти параметры будут выдержаны. Бұдан кейін облыс әкімі Ерік Солтанов Орман шағын ауданында құрылысы жүріп жатқан балабақшамен танысты. 140 орынға шақталған мектепке дейінгі біліммен қамту ошағы мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салынуда. 1 июля было бы очень хорошо. Құрылысты шілденің біріне дейін аяқтасаңыздар жақсы болар еді. Қазір сізді тек девальвация қаупі ғана алаңдатады. Одан өзге еш проблема жоқ. Сол себепті жұмыс істеңіздер. Өңір басшысының ең соңғы аялдаған нысаны Қызылжар ауданындағы строй комплекс керамыз серіктестігі болды. Кірпіш шығарумен айналысатын өндіріс ошағы 2015-2016 жылдары тұралап қалған болатын. Енді ағымдағы жылдың мамыр айынан бастап алғашқы желісін іске қоспақ. Облыс әкімі өндірілген құрылыс материалына сұраныс болатынын айтты. Риат Шони, Тимур Рахматулин, муниципалдық телеарна.